Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қазақстанның орталығы жер аумағы бойынша еліміздегі ең үлкен аймақ, өндірісті өлке Қарағанды облысының 80 жылдық мерейтойын өңір халқы ерекше атап өтті. Мерекелік шараға тағдыры Қарағандымен тамырлас құрметті қонақтар да арнайы келіп қатысты. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков коммуналдық сала қызметкерлеріне су жаңа көліктердің кілтін табыстады. Дін мен дәстүрді дәріптейік. Осы тақырыпты арқау еткен семинар Абай қаласында өтті. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандының 80 жылдық мерейтойына орай түрлі бағдарламалар облыс көлемінде жыл бойы жалғасуда. Мереке аясында Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры орталық аймақ жайында сахналық қойылымдар қойды. Онда өндірісті өлкенің бай тарихы сонау 1936 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін кезең-кезеңімен сахналанды. Облыс жұртшылығы 80 жасқа келген Қарағандының мейрамын ресми түрде атап өтті. Салтанатты іс-шараға құрметті қонақтар да арнайы келіп қатысты. Облысымыздың мерейтойына әртүрлі саланың мамандары, аудан қалалардың құрметті азаматтары, соғыс және еңбек ардагерлері мен қоғам қайраткерлері жиналды. Салтанатты кеште Қарағандыда сан жылдар бойы қызмет атқарған ардагерлер, аймағымыздың дамуына үлес қосқан еңбеккерлердің жанқияр еңбегі мен ерлігі насихатталды. Мерекелік шараға мыңнан астам қонақтар шақырылған. Олардың ішінде кезінде облысты басқарған шенеуніктер мен елімізге белгілі қайраткерлер де бар. Құдайға шүкір, Қарағанды облысында жұмыс орындары бар. Қалай да болса, бүгінгі уақытта индустриалдық бағдарламамыз жүріп жатыр. Бүкіл осы облыстың халқын, елін осы керемет мерекемен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Ең бастысы, бастар аман болып, жанұялар аман болып, әрқашанда біздің еліміз көркейе берсін, мына қиын замандар тез өтетін болсын. Мерекелік концертте театрландырылған қойылым 5 кезеңге бөлініп сахналанды. Алғашқы бөлімі 1936 жылғы облыстың ашылуымен басталып, одан кейін репрессия, соғыс жылдары көрсетілді. Келесі бөлімде соғыстан кейінгі жылдар мен кеңес үкіметінің ақырғы дәуірі және ең соңында тәуелсіз Қазақстанның 25 жылдық ғұмыры суреттелген. Деректі сахналық көрініске жергілікті жүздеген әртіс қатысты. Тәуелсіздік мейрамымен қатар келген Қарағанды өңірінің 80 жылдық мерейтойында облыс әкімі аймағымыздың жетістіктерін де баяндап өтті. Қазыналы Қарағанды Қазақстан өндірісінің локомотиві ғана емес, қасиетті өлке. Себебі сарыарқа талантты әншілердің, ақындардың, жазушылардың, мемлекет және қоғам қайраткерлерінің отаны болып табылады. Мерейтой құтты болсын, тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз ғұбырлы болсын, ағайын. Шараны ұйымдастырушылардың пікірінше, облыстың мерейтойын тойлауға бірнеше ай бойы дайындық жүргізілген. Кеш соңында аймағымызға еңбегі сіңген азаматтар мен ардагерлер марапатталды. Ал ардақты қонақтарға қазыналы өлке фотоальбомы сыйлыққа таратылды. Еңбек ардагері. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 31 жаңа техника коммуналдық қызметкерлерінің жұмысын жеңілдетпек. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков сала мамандарына бірнеше жұмыс машиналарының кілтін табыстады. Қала тұрғындарының игілігіне қолданылатын көліктер саны келер жылы да тағы толықтырылмақ. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы аясында ұйымдастырылған шараға сала мамандары мен шенеуніктер де қатысты. Бүгінде шаһарымызда 250 көше, 210-ға тарта жол бар. Жалпы қаламыздың көлемі 5 миллион шаршы метрді құрайды. Сондықтан аталмыш жаңа техниканы табыстау арқылы қаламызды абаттандырып, тазалықта ұстаймыз деген үміттеміз, дейді облыс басшысы. Мына қысы жағдайға дайындалық есебінде қаражат тауып, біз 1 миллиардтай теңге жұмсап жаңа техника алып жатырмыз. Жаңа техника осы қаланың тұрғындарына игілігіне пайдаланатын болады деп ойлаймыз.
Шара барысында облыс әкімі сала мамандарына фронтальды тегіштер, құбырларды жуатын көліктер, жолаушылар автобустары, әмбебап тракторлар, аралас жол көліктері мен вакуумды шансорғыштардың кілттерін табыстады. Басты мақсат Қарағанды қаласының әлеуметтік нысандары және жолдары мен кірме жолдарын тазалығын әрі көріктендіруді қамтамасыз ету. Қаламызға аталмыш техника көп септігін тигізеді. Себебі біздің техникаларымыз ескі болған. Бұл техника тек жартысы ғана, ал қалған 29 көлік бізге 90 айында беру керек. Енді жұмысқа білексі бана кірісеміз. Еңбек өнімділігі де арта түсетін болады. Аталмыш мамандандырылған техника аймақтардың 2023 жылға дейінгі даму бағдарламасы және елбасының нұрлы жол бағдарламасы аясында сатылып алынды. Жаңа техниканы коммуналдық қызметкерлер сол сәтте іске қосып, күнделікті жұмыстарына кетті. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Дін мен дәстүрді дәріптейік. Осындай атаумен Абай қаласында имамдардың семинары өтті. Екі күндік семинарда Абай ауданының жергілікті имамдары бас қосты. Толығырақ аталмыш іс-шараның барысын біліп қайтқан тілшіміз баяндайды. Осынау семинар Аманбол қажының басқаруымен өткізілген алғашқы шара. Себебі Аманбол қажы Рымқұлұлы осы Абай ауданына бас имам болып тағайындалғанда 3 апта ғана болған. Имам бұған дейін Бұқар ауданында қызмет атқарған екен. Және де елбасымыздың да айтуы бойынша біздің халқымыздың, еліміздің бірлігін, халықтың ынтымағын сақтау бұл үлкен дін қызметкерлерінің аманаты. Сондықтан мына ауыл кент имамдары халық ортасында жүрген кезде осы дін мен дәстүрді толық жеткізу үшін арнайы мына облыстық теологтарымызды, республика ақпарат насихат тобының мүшелері, өздеріңіз көргенде мына араб ұстаздар Мысыр елінен келген арнайы шақыртқан мақсатымыз осы дін мен дәстүрді толық халыққа жеткізу мақсатында екі күндік семинардың берісі көп болды. Дәріс түрінде өткізілген семинар екі күнге жалғасты. Бұл шараға Абай ауданына қарасты ауылдардың барлық имамдары қатысты. Семинар барысында теріс ағымдардың алдын алу, өңірде мұсылман дінін дамыту, жалғастыру мәселелері қарастырылды. Аталмыш шараға жиналған имамдарға Мысыр елінен арнайы келген қажы уағыздар оқып, қойылған сұрақтарына жауап берді. Міне осындай Қазақстанның тәуелсіздігінің қарсаңында осы өтіп отырған семинарымыз бізге үлкен осылай бір береке, бірлікке, ынтымаққа құрылған осы бір сауапты да бір қайырлыс болды. Әрине, бұндай семинарлар жиі өтіп тұрса жақсы болар еді. Осы семинарға қатысқан имамдарға сертификаттар мен діни кітаптар тапсырылды. Абай ауданының бас имамы алдағы уақытта оқыту семинары жалғасын табады деп сенім білдірді. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Теміртау қаласында өз досын қатыгездікпен өлтірген азаматтың ісіне қатысты сот ісі басталды. Еске сала кетейік, бұл жантүршігерлік адам өлімі ағымдағы жылдың 22-ші ақпанында болған еді. Қылмыстық іс барысында күдікті алдымен құрбанын бауыздап, кейін денесін бөлшектеп, бір ай бойы қоқыс жәшігіне тастап отырған. Тергеу қорытындысы көрсеткендей, күдікті Александр Соловьев баспанасы жүрген досын қаңтар айынан бастап үйіне жатқызған. Қылмыс болатын күні жұмыстан мас күйінде келген досы өзімен тағы бір шөлмек ішімдік ала келген. Алкогольді сусынды бөліп ішкен соң екі азаматтың арасында кикілжің шығып, ұрыса бастайды. Нәтижесінде үй иесі досының басын кесіп алып, денесін бөлшектеп тастайды. Артынша бөлшектелген дене мүшелерін ай сайын қоқысқа тастап отырған. Ал қылмыс жасалғаннан кейін тура бір ай өткен соң күдіктінің үйінің жанынан қала тұрғыны кесілген адамның оң қолын көріп қалған екен. Бұл қылмысты мен жасадым. Және маған бұндай ауыр күні арқалап өмір сүру қиын. Жазықсыз адамды өлтіріп алдым. Егер мүмкін болса, әрине соттан сұрарым, мені жеке камераға орналастырса екен деймін. Өзінің айуандықпен жасалған қылмысын айыпталушы толық мойындап отыр. Оның айтуынша қандоқиға арақтың кесірінен болған екен. Сот отырысы барысында күдікті өзінің өкінетіндігін айтып, өлген азаматтың туыстарынан кешірім сұрады. Искреннее раскаяние, глубокое соболезнование.
Менің қорғалушым бәрін мойындап өкініп отыр. Бірақ қазір дөп басып айту қиын. Себебі сот шешімі әлі шыққан жоқ. Десек те сот шешімімен келіспей жатқан жағдайда апелляциялық сотқа бере аламыз. Мамандандырылған ауданаралық сотта қаралып жатқан Александр Соловьевтің ісіне қатысты соңғы шешім қарашаның 8-інде шығады. Күдіктінің қылмысы толық дәлелденген жағдайда 8 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылу жазасы күтіп тұр. Аяжан Ералы қызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кезекті спорт жаңалығына берейік. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы Саратовтық Кристалл командасымен өткізген кездесуде айқын жеңіске жетті. Сенбі күні өткен Саратовтағы кездесу 5-0 есебімен жерлестеріміздің жеңісімен аяқталды. Бүгінгі таңда Кристалл командасы қаржылық қиындықтарға ұшырап отыр. Тіпті қарашаның 3-ші күні өтетін торпедалықтармен кездесуі болмай қалу қаупі де болды. Команда ойыншыларына жалақы төленбегендіктен топтың шашырауы да мүмкін еді. Жұмыстың қызған сәтінде бас жаттықтырушысы Андрей Лунев жұмыстан кеткен болатын. Оның орнына жаттықтырушының көмекшісі қызмет атқарып жүр. Кездесудің алғашқы сәтінен бастап қарағандылықтар ойын дізгінін қолдарына алды. Алғашқы болып есеп ашқан Сарыарқа ойыншысы Дмитрий Желнеровский. Ойынның екінші кезеңінде кеншілер командасы қарсыластарының қақпашысын қапы қалдырып тағы бір гол салды. Екінші кезеңнің ортасында шабуылшы Данил Ердаков қарсылас команданың осал жерін тауып, есепті 3-0 жеткізді. Араға көп уақыт салмай 4-ші голды Павел Махановский салды. Жеңіске жеткізген соңғы голды Эдгар Сиксна соқты. Есеп 5-0. Осылайша Сарыарқа клубы айқын жеңіске жетті. Әрине, қарсыластарымыз мықты команда. Сол себепті ойын алдында қателіктер жіберіп аламыз ба дегенде қорқыныштар болды. Бірақ команда ойыншылары қателіктерге бой алдырмай, жаттықтырушылардың үмітін ақтап шықты. Барлықтарыңызды бүгінгі жеңіспен құттықтаймын. Қарсылас команданың жаттықтырушысы бұл ойында біраз қателіктер жібергенін мойындады. Сондай-ақ кеншілер командасын жеңісімен құттықтады. Қарсылас команда ойыншылары жақсы дайындықпен келгені көрініп тұр. Олар бүгін жақсы ойын өрнегін көрсетті. Бұл әрине ойын. Бұл жерде жеңіс те, жеңіліс те болады. Біз бұнымен тоқтап қалмаймыз. Әрі қарай дайындығымызды жалғастырып, келесі ойынға дайындаламыз. Қарағандылық хоккей клубы осы жеңістен кейін жоғарғы хоккей лигасында 43 ұпаймен турнирлік кестеде көш бастап тұр. Сарыарқа ойыншылары келесі ойындарын өз айдындарында Нефтяник командасына қарсы өткізетін болады. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен айшықты ақпараттар легі. Міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.